К сожалению, ваш диагноз подтвердился, у вас рак молочной железы 2А. Бүкіл документім бар, бәрі де біледі, бүкіл тума-туыста. Көбісі маған атанған, мен сол за кратчайший срок, осыдан мен жазылдым. Бірінші Алла деймін, екінші осы өлім. Бейбірліге рахмет, бейбірлі болмағанда, сендер болмағанда Мөлдірхан, мен жиналам ба, жиналмайым ба, шынымды айтсам. Сізге Мөлдір ханым мың рахмет. Достар, бүгін Нағима апаның дастарханына келіп қалдық. Бұл кісі өзі звондап, өзі жаңағы анализдерімді айтам, өзі результаттарымды айтам, халыққа бөлісейін, адамдарға жеткізейін дегеннен кейін жасы осы жылы 5 ноябрьде 60-қа толады. Ең алғаш рет сол диагнозыңызды қайдан білдіңіз? Жалпы диагноз не арқылы білінді сізге, сол сұрақты қойғым келіп отыр. Қош келдіңдер. Осы диагнозды мен вообще білмеген екенмін. Мені мына кеудем ісе бастады. Сол уже ноябрьден өзім байқадым. 1 ноябрьде жұмыстан шықтым. Уже ісе бастады да, сосын декабрьде да сөйтіп уже қызым ұрса бастады. Мама, сен доғдырға қаралшыш, бүйтшіш. Уже менде давлением да кішкене көтеріле бастады. Анализдерім дұрыс емес болды, қанның. Сөйтіп жүргенде эндокринологтар түсті, может сіз наташак тапсырмай жүрсіңіз ба, неге анализін жаман? Сөйтіп жүргенде почка тапсырдым, ананы тапсырдым, бәрінден общем анализдерім жаман болып жүр. Сосын февральда мен алдымда УЗИ щитовидке жазылдым, сосын молочный железаға жазылдым. Сол марттың аяғында өткенде УЗИстің өзі шошып кетті. Не ойбай, не масқара, сіздің кеудеңіз ісіп кеткен. Сразу онкологияға жіберем, мен маммологқа барыңызда, онкология нет, не может быть. Былтыр ғана сап-сау еді деп, сосын мен маммолог сөйлескен де жоқ, онкологияға деді, сосын направление беріп. Сосын балам айтты, кешкісін ертең главврачқа соғыңыз деп. Сосын главврачта не бар деймін. Сосын бардым, сосын главврач айтты. Менің удостоверениемді алып, салып жіберді. Апасы қазір без очереди бәріне өткізеймін. Бірақ мен сізді ескертейін деп едім. Сіз ауырғаныңызға 2 жыл болған, УЗИден салынғаныңыз. Сіз бірақ мән бермегенсіз, емделмегенсіз. Сол себептен қазір деген мына рак деген ауру жаман болып жатыр. Тез тарап жатыр. Сол себептен сізде қазір метастазды беруі мүмкін. Уже 2 жыл уақыт өтіп, сіз жоғалтқансыңыз. Сол себептен бәріне де дайын болыңыз деді. Жақсы деді. Сол КТ, МРТ бәрін өттім, мен бірақ өзім сенген жоғым. Биопсия тапсырдым, сонымен мені 10 апрель күні шақырып айтты. Сізде подтвердился рак молочной железы 2А. Бірақ сізде ешқандай метастаз жоқ деді. Өз антан қалды, қалай 2 жылда метастаз жұт деген бір 2-3 ай, 5-6 айда тарап кетеді, сізде мына дым метастаз жоқ дейді. Сол кезде мен түсіндім, мен мына витаминді іштім ғой. Осы витамин ішім, мына кальций 60 микро-макро элемент бар. Енді щелочной средада раковые клетки не выживает. Сонда мына өсірмеген ғой мен ракты метастаз. Сонда получается Алланың қалайда маған сол Беверлиді кездестіріп, сол кезде осыны мен білмей іштім, мысалға давление қаштым, аяққа деп іштім, зато бұл метастаз жібермей мен нем тоқтатып. Мына өнім туралы қайдан естідіңіз, кімнен естідіңіз? Вообще бұрын витаминдерге сенетін бе едіңіз? Мен бұрында еш уақытта витаминге сенген жоғым. Мен оны ойлайтын едім, мен тек өзімді медицина бітіргесінің ойлайтын едім, доғдырдың дәрісі дәрі деп өзім солай санайтын едім. Сосын осыныған менің өзім племянницам Гүлжан шақырды. Бір келіп тыңда деді, көңілін қалдырмай тыңдайын дедім. Бірақ маған продукция ұнады, шыққан жері ұнады, Япония шассейді деген. Сосын мен қайтып келдім. Үйге келіп балам айтты мені, мен балам прокуратурада істегесін, мен балам айттым, балам, что-то маған мынау ұнап тұр дедім. Өмірі маған мынандай вообще тыңдамайтын. Мынау күшті ма деп. Потому что мынан деген завод изготовителі бар, 100 жылдық тарихы бар. GMP знагы бар. GMP знак мен медицинадан білем ғой, әрбір неге бермейді. Сосын үлкен алқапты 100 жылдық тарихы бар, шассейді Corporation деген үлкен завод. Кальцийінде нан деген 60 микроэлементі бар екен. Ондай деген мен вообще көрген жоғым. Мен складта жұмыс істегенде денсаулығым құртып, витаминдерім іштім. 37 мыңға да алып іштім, бір айға 30 мыңға да, 40 мыңға да алып іштім, бірақ ешқандай результат болған жоқ. Бірақ оларды мен ешқандай бір қайықтан шығатын заводын несін вообще ешкім айтқан да жоқ, мен білмеймін екен. Осы витамин іштім, осыдан мен давлением түсті.
Енді одан кейін бұл витаминді ішіп тұрсыз, ішіп тұрғаннан кейін ең алғашқы результаттар қай уақытта байқала бастады? Мен осы марттың аяғында 2023-тің алдым. Апрельдің аяғында мен Египетке бардым. Мен жұмысымнан жіберді, директорым за хорошую работу деп бізде бір 10 адам жіберді. Сол барғанда мен қасымдағы қыздар ана пустыня менмен бір орыс әйел барды, Таня деген. Сол менен бірақ 5 жас па кіші. Сол пустынямен бірдемелермен верблюдке мініп, тағы неше түрлі саяхаттар бар ғой, қайыққа мініп, сондайларға әйел бара алмады. Мен жас қыздармен осы бардым. Соңғылар айтты маған: "Мен апа, сіз жеп-жеңіл жүрсіңіз ғой, Таня апа үлкен ба, сіз үлкен ба?" Жоқ, мен үлкенмін, 5 жас. Мәссаған, апа, сіз деген жеп-жеңіл жүрсіңіз дегенде, сол кезде мен байқадым. Сол кезде ойладым, мен аяғым деген бастырмайтын еді, шаққа жүретін едім. Еще белім ұстап қалатын еді. Бірдемені алайын десем, қорқып кетем, белім ұстап қалады. Қасқа осы симптомдардың бәрі кетіп қалған. Басымда что-то ауырмайды, жеп-жеңіл жүрмін. Мына витамин маған көмектескен шығар. Қалай мен дегенде өзім мен соны байқамаппын. Сөйтіп жүргенде сол елге қайтқаннан кейін осы Беверлиді өзім ұнаттым. Сосын маған консилиум болды, 8 химия. Сосын операция деді. Сосын мен алқынып мына қыздарға келдім. Ойладым, химия алмаймын деп. Қызым бар. Қызым жылайды, туалетке кетіп қалып жылайды да келеді. Мен қазір келем деймін да, оған көрсетпей мен жылап келем. Сосын қызым айтқан: "Мама, сіз бақытты адамсыз ғой, балаңыз жақсы жерде жұмыс істейді. Екіншіден, сіз күшті продукция кездестірдіңіз. Мама, қалай метастаз бермеген осы продукцияның арқасы, сіздің жолыңыз болып тұр ғой, мама" деді. Сосын сол өзім ойлап, қызыма айтпадым, бірақ ойладым, химия алмаймын деп. Сосын келіп мына қыздарға айттым, химия алмасам қайтеді деп. Сосын Арай Молдашева да айтты: "Апа, мына рактың аурудың емі бірінші химия лучше. Сіз соны обязательно алу керексіз. Бірақ ол да жақсы емес. Ол бүкіл сіздің организміңізді құртады. Сол себептен осының бәрін ішіңіз" деді. Мен сізге біздің Беверлиде көп врачтар жұмыс істейді ғой, клиникасы бар, действительно медицинское образованиялар бар, высшее бітірген. Солардан мен сізге назначение алып берем деді. Надо будет, мен сізді Кореяға да жіберем, өзім көтерем деді. Әйтеуір мың алғыс осы қыздарға. Сосын балдарым да айтып жатыр: "Ойбай, мама, олардың ақшасына барма, өзіміз үй сатамыз, бүйтеміз" деп опытныйды алып аламын да. Балдарым да айтып жатыр. Сосын балдарым маған осыны миллионға алып берді. Екінші программадан да бәрін алып берді. Сосын мынау, например, 6 айға жетсе, мен мынаны 1 айда бітірдім. Ударный дозымен іштім, өлтіріп іштім, қай затында мен 1 айда ішіп. Сосын мен 18 апрель күні бірінші химия алдым. 24-не ма, 23-не ма біз Боровойға кеттік. Мына осы Беверлидің қыздарына рахмет. Апа, сізге қазір стресс алуға болмайды. Сіз бізбен еріңіз, бейтіңіз, демалып қайтайық деп. Онкологияның больницалар айтып жатыр: "Боровой салқын бармаңыз, салқын тиеді, сізге вообще болмайды, тем более бірінші химиядан кейін все эти открытые у вас, сізге болмайды" деп жатыр. Сонда да мен бардым, жақсы демалдым. Сол кезде бір келіншек менен бірге жұмыс істейтін Құралай деген сұрады: "Что-то қап-қара болып кеткенсің, жаман-ақ болып кеткенсің, не болды" деп. Сол осы аурумен ауырып жүрмін дедім. Жынғақ кеттім ба, бір анализбен тоқталып қалып, неге бөтен елге бармайсыңыз деп. Сен үйге келіп балдарыма айттым, сосын балам айтты: "Мама, мен Алматыға жіберейін сізді" деп. Сосын ойладым, қызымның баласы бір жас. Мен Алматыға бір жеті уақыт керек. Мен қайдан барам оған? Қызым балдарын жылатып, лучше Оренбург жақын ғой, Оренбургке барайын деп. Оренбургке 4 рет бардым. Сол барғанда ол Оренбург сұрады: "Не себеппен келдіңіз" деп. Мен айттым: "Екінші не керек маған" дедім. "Мен сенбей тұрмын, мен ракпен ауырғаныма" деп. Сосын анализдер, биопсия бәрін алды. Сосын обширный бір анализ бар деді. Соны бәрін мен тапсырдым. Сосын анализ дайын болғанда өзіміз айтамыз деді. Сонымен мен уже екінші химия алдым. Екінші химия алдым, мына продукцияны ішіп атын. Сосын Оренбургке анализім дайын дегенде барып, консилиум болды. Ол жақта бір адам консилиум жасайды екен. Сосын ол айтты маған врач: "К сожалению, ваш диагноз подтвердился, у вас рак молочной железы 2А. Но я хочу спросить, что вы пили" деді. Сосын мен ана рак уже подтверждаться кесін, настроением түсіп, басымда жұмыс істемей кетті ма, бір химия алдым деді.
первая химия не помогает, что вы еще пили, вспоминайте деді. Сосын қызым андай жерде отырды, маған ымдады, мама витамин. Сосын сөмкемді ашып көрсеттім, мен мына витаминдерді іштім деді. Сосын айтты, правильно деді, анау біледі екен. Это японский бренд деді. Это на мировом рынке. Сосын сол айтты, сізде, в общем, у вас, сейчас у вас динамика хорошая, улучшение на 2 раза деді. ЭГХ анализ у вас было +3, сейчас +1 деді. Вы к себе на родину поедете, пусть вам 4 химии для вас, 8 химий для вас много, дед, пусть вам отменят. Дед. В вашем сегодняшнем состоянии можно было вообще химию не получить. Сосын мен айттым, сізден мен химия алып, операция сізден алайын ба дегенде, ақшасын төлеймін дегенде, сонда мен мықты соларға риза болғаным, Оренбургтың врачтары маған айтты. Зачем, дед, протокол химии везде одинаковый? Мы тот же препарат вам будем вводить, что вы получаете на родине. Но вы у себя на родине получаете бесплатно, а здесь она платно. Зачем, дед? Потом у вас тоже хорошие хирурги, онкологи есть. Но мы не возражаем, дед, вы нашим пациентом считаетесь. Если хотите, получайте. Но у вас болезнь, вам еще столько витаминов надо пить. Вы лучше, мы вам рекомендуем у себя получить. Потом у вас, дед, вот этот немді айтты, этот опухоль деді, она не будет расти деді. Ана мына айтты, мен айтқандай оларды айтты, в щелочной среде раковые клетки не выживают. Вот этот кальций ваш, деді, она полностью щелочная деді. И вот у вас опухоль, деді, она до того, деді, затвердела, деді, она не будет расти, деді. И вам не надо грудь удалять, деді. Вы у себя пусть надрез сделает, опухоль уберут, деді. Вообще у вас сейчас сегодняшнее состояние очень-очень хорошее, на 2 раза лучше деді. Сосын мен елге келдім. Елге келгеннен кейін главврачына бардым. Главврач айтты, апа, сіз химия алдыңыз ғой, химия алыңыз, сосын көреміз деді. Химия терапевті сөйтіп айтты. Енді 4 химия алып болғаннан кейін мен айтсам, мен енді емім бітті ма, енді болды ма, осы мен операцияға барам ба десем, жоқ дейді. У вас же 8 химий. Как это 8 химий? Я же вам документы привезла, столько документов, в Оренбурге анализы сдавалась. Нет, Оренбург тоже ошибается. В общем, у вас еще 4 химии. Это мое здоровье, я не буду получать. Главврачқа қайта бардым. Соң главврач айтты, апа, мынау спорный вопрос болып тұр ма? Жақсы деді. Осымен тоқтайық деді. Қазір мен сізді қайта без очереди өткіземін, КТ, МРТ, УЗИ бәрін. Анализдер жақсы шықса, операцияға барасыңыз. Жаман шықса, ренжімейсіңіз. И это не оговаривается, на этом точка. Химияға барасыңыз деді. Болды деді, осы жерде тоқталамыз, ренжімейсіңдер. И это не обсуждается, химияға барасыңыз деді. Сосын мен бәрін өттім. Сол анализдерін бәрі мен жақсы шықты. Главврачтың өзі күліп, апа, молодец, анализдерін бәрі жақсы, операцияға барасыңыз деп. Сол областной больницаның онкохирургия. Мына жерде соның барлығы бар ғой да? Қағаздары, анализдерінің. Мынау менің Оренбург, міне, обследование Казахстане деп міне бүйтіп жазылып тұр, міне, осы Оренбургтың бергені. Мынау жазып бергені. Мынау міне Ақтөбенікі. Ақтөбеде міне +3 деген, міне ЭГХ анализ +3 деген, сосын мында лечение 4+4 деген химия. Сосын Оренбургте мен өткенде, Оренбургте, жаңа айттым ғой, у вас динамика хорошая, ЭГХ анализ +1 деп. +1. Сосын мен осы, сосын қайтып келіп, жаңа операция неде онкологияда жасады, Амангос, Аслан Амангосович деген, заведующий отделение. 12 август 2025 жыл мен операцияға бардым. Сағат 3-ке 15 қалғанда жасады, 4-те бітірді. Сосын алып бара жатқанда каталканы бүйтіп итеріп қалғанда, бір адам бір тіреліп қала ма, каталка білмеймін, бір бүйтіп қалғанда мен резко ояндым. Бір қатты ұйқыдан оянғандай болып, қазір Құдай адам басына салмасын, әбден байлап тастайды екен ғой. Аларға бір дыбыс берейін десем, аузыма бірдеме тық қойған. Обычно адамдар оянбай ма сонда? Оянбағанда мен, потому что күнде біздің қасымыздағы тәртен алып кетті, 9-ды алып кеткен адам әлі келмей жатыр.
онда алып кеткен адам әлі келмей жатыр деп әлі мені енді түсқа айта алып кетті ғой, сонда сол адамның бірі де келген жоқ. Сосын мен білем ғой енді операциядан кейін реанимацияда 2 сағат жататын. Сол келмей жатты. Оның алдында да мен бір күн бұрын жатқанда операциядан келген адамдар сол екінші күн бізді операцияға алып кетейін деп жатқанда аналар деген әлі ыңырсып жатыр, құсып жатыр, тамақ ішпей жатыр, сондай тошнота не деп сондай тұрмай жатыр, жатыр сол. Естерін білмейді, сандырақтап, вообще бір сондай бір анадыған қарап мен де қорқып едім, мен де сондай болам ба деп. Сол оянып кеткенде мен сосын ымдап жатырмын, аларға айтып, бірақ та алар былай қара деп айтып жатыр. Налево, направо деп қарадым, бір-біріне айтып жатыр. Мен тез оянды ғой, шынымен оянған, тез оянды. Сосын мен шешті мені, сосын айтты, апа 2 сағат реанимацияда жату керексіңіз деп. Сол 2 сағат жаттым. 6-да мені алып келді, қызым мен қайынсыным күтіп алды. Сосын сразу уколдар әкелді. Сосын мынау не укол десем, мынау разжижающий, қан сұйылтады дейді. Алмаймын дедім. Сосын мынау противорвотный дейді. Алмаймын оны да деген. Сосын мынау после операция, да? Иә, цеф3 деді. Енді ол антибиотик қой, цеф3 алайын, енді операция жасалды. Анау қанша инфекция, гнойный, неше түрлі адамдармен жатым, алам дедім. Мына цеф3 егіңіз, мына екеуін алмаймын дедім. Неге алмайсың, сізге врач прописал деді. Жоқ, мен, во-первых, мен құсқым келіп тұрған жоқ дедім. Менде ондай симптомдар жоқ, тошнота, рвота, мен неге аламын оны? Сосын разжижающий маған керек емес дедім. Мен конзим ішіп жатырмын ғой. Сосын оны істеймін, сосын алмаймын дедім. Жақсы, онда врачқа өзім айтам дедім. Сосын цеф3-ін алдым, сосын тұрам дедім. Жоқ, бүгін тұрмаңыз, бүгін тұруға болмайды, ертең тұрасыңыз деді. Ертеңіне врач келді, мен шаққа шыдадым, тұрғым келіп жатыр. Сонымен врач айтты, катетер бәрін алыңдар, тұрғызыңдар деді. Сол тұрдым, тамағыма бардым. Сол 12 август, бұл вторник күні, среда, четверг күні врачқа бардым, себебі естідім. Мынадан кейін, шыққандан кейін неге барады екен? Шыққандан кейін реабилитацияға аударады екен адамдар, бір рет жатады. Сосын мен ойладым, мен мында босқа жатқанша реабилитацияға ауыса берейін деп. Реабилитацияға ауыстыр деп барып едім, врачқа айтып едім. Сосын врач айтты, апа, сіз деген понедельник жаттыңыз, вторник күні операция жасадық. Протокол бойынша сіз бір жеті осында жату керексіңіз. Хотя бы понедельникке жату керексіңіз. Сосын мен айттым, мен деген нетпей ақ қояйыншы дедім. Жатпай ақ қояйыншы, менде бәрі жақсы, мен өзім хорошо чувствую дедім. Сосын олар айтты, маған, апа, онда мен сізді үйге жіберейін, үйіңізге барыңыз суббота, воскресенье. Бірақ салқын тидіріп алмаңыз, ауыр көтермеңіз. Понедельникте сіз келесіңіз, реабилитацияға сразу жатқызам деді. Жақсы деп үйге келдім. Сол кезде келін больница жатыр баламен. Мен ана баламдарды үйге шақырып ет асып осы жерде соларға операциядан шыққан адам дейсің. Қызым ұрсып жатыр маған, жайма сатып ал, не сатып ал, жоқ, нан жайдым, бүйттім, сөйтіп операциядан шыққан. Еще күйеуім бақтыға кетейін деп жатыр деп Динаға бардым баламмен продукция алуға. Енді балам көтеріп жатыр ғой, ананы ал, мынаны ал деп айтам, өзім жүріп. Еще анда қызым, күйеуімнің одноклассницасы қаймақ май сатады, ол мені көріп, көзі бақырайық шықты. Сен операцияға жатам деп едің. Ана не маса шалбарым қалтасын салып алдым, көрсетем, дренажымды. Міне операциядан шықтым. Сен жынға кеттің ба операциядан? Жатпайсың ба үйінде дейді. Сонымен понедельникте жаттым, реабилитацияға. Понедельникте мен дренажымды алып тастады. Жұрт 2-7 жатып, дренажмен үйге қайтты. Содан кейін лучше алдым, мен таңертең бардым, кешке қайтып келдім. Балам таксиге ақша берсе де, мен сол автобуспен барып, автобуспен келіп, еще жолдан базарға соғам, тағы бір адамдарыма соғам, сөйтіп жүрдім. Сосын химия алғанда мен өтірік айтпайын, мен прям бір керемет болдым деп. Мына витаминді іштім, анализдерін бәрі, до химия анализ тапсырасын, ЭКГ тапсырасын, сосын моча кровь тапсырасын, бүкіл кровьтің неше 3-4-ін тапсырасын. Сол кезде менде анализім жақсы болады. Химия алғаннан кейін 2 күннен кейін қайта тапсырасын анализ. Сонда мен удивляюсь, 2 күннен кейін, хотя бір жеті бір бермейді, өздерінің бір несі шар, 2 күннен кейін анализ тапсырғанда мен лейкоцитім 1,85-ге құлады. Сол кезде олар ойбайлап жатыр, сіз далаға шықпаңыз, жаяу жүрмеңіз, құлап қалуыңыз мүмкін, лейкоцитіңіз түсіп тұр. Сосын мен антан қалдым, қасқа кеше ғана анализім жақсы еді ғой. Не болды мынау дегенде? Сонда врачтың өзі айтты, а что вы хотели? Это же химия.
она же полностью все разрушает, все органы сажает. У вас все анализы будут ноль, вы не удивляйтесь деп. Сосын мен сол кезде өзім қуандым мына витамин ішіп жатқаныма. Мықты қуандым, потому что сонда мен қалай мен өзім немді көтерем, иммунитетімді қасымда қыздар деген сонда біреуге қан құйып жатыр. Химияға бәленбай адам барамыз, құдай адам басына бермесін, қаншама адам ауырады, бірақ кейбір адамдарды қайтарып жіберіп жатады. Біреуде сахар көтеріліп жатады, біреуде гемоглобин түсіп кетіп жатыр, біреуде эритроцит, біреуде лейкоцит, біреулерге қан құйып жатыр, сонда көтерілмейді. Адам түрлері де бар ғой, әппақ бір боп-боз сондай не. Сонда мен өзім қуандым мынаны ішкеніме. Соларға да мен айтсам, олар айтады, ойбай доғдыр, дым ішпе деп айтты. Одан сайын рак өсіп кетеді. Өссе сонда менде өспей ма, былай қарағанда? Сонда мен содан кейін лучше алдым дедім. Ноябрь айында мен полностью обследование өттім. Бәрін МРТ, УЗИ, КТ бәрін өттім. Бүкіл анализдерін тапсырдым. Сонда мына головной мозгтан бастап, мына башай-машин бүкіл орган таза болды. Содан кейін февральда өттім, 3 айдан кейін берді. Февральда да полностью обследование өткенде мен бүкіл органдарым бәрі таза болды. Енді мені 6 айға жіберді. Енді август айында өтем. Августке жазылып қойдым. Сол енді бірінші Алла деймін, екінші осы мына не, кеше де енді бұрында енді айтайын дегенім, енді киста почка болды дедім ғой, мен өзім мұздай скаттарда істегенде почкам ауыратын еді, өтір айтпайды. Сосын енді өзім мына басым қайғы болып, мына онкологиямен ауырғасын, ол почкада учетта щитовидкамен де тұрып едім. Оны бәрін ұмыттым, енді кеше есім жинағасын солардан өтейін деп өттім. Сол кезде менің почкам менің сап-сау екен. Қазір көрсетейін, мына қайдады. Түзелген дейсі ол. Түзелген. Сонда өзі антан қалып жатыр. Неге ЖД больницаға жіберді мені, урологке. Сол ЖД больницаның врач айтады, апа сіз неге келдіңіз дейді. Сосын мен айтсам, мен деген сөйтіп почкам тексерейін деп едім, бая киста болды. Сонда УЗИ мне түсірді, менде УЗИ бәрі нормальный. УЗИ вообще нормальный. А мне кезінде мне кисты почек деген. Сосын осы жақында осы хронический пилонефрит. Хронический пилонефрит, кисты почек. А мына жерде мне очаговое образование нет деген. Бәрі размеры, мне бәрі положение обычно, контур ровный, четкий. Мне дифференция слой сохранена, барлығы мне свободный бүкіл анализ. Сосын эндокринологқа бардым. Эндокринологта мықты қуанды, маған айтады, енді год 1 раз приходите дейді. Сіздің барлық анализдерің өте жақсы, гормон барлығы. Міне қанымды қазір сізге айтайын. Міне мынау тек лейкоцитімді айтайын, 3-те 94 болып тұр, 6 шкала бір жетпейді, а 4-тен 9 болу керек. Міне бөтенің бәріңіз міне түсіріңіз. Лейкоцит, гемоглобин бәрін қараңызшы, бәрі тап-таза. Ондай даже гематолог айтқаны, мынандай анализ сау адамдарда олай болмайды. Мен сізге мықты антан қалам деді. Гематологқа да барғанда сол антан қалды. Мынандай сіздің ауруыңызда дейді, мынандай онкологияда анализ мынандай жақсы болмайды дейді. Даже қазіргі сау адамдарда анализ болмайды. А мына сіздің анализіңіз бәрі мына тап-таза дейді. Сонда міне бірінші Аллаға мында бір шүкіршілік, Аллаға мың алғыс, екінші осы Беверли Билеверге үлкен рахметімді айтамын. Bir жағынан мен өзім ауырғанда өзім жатып та қалған күнім болды. Сол кезде таңертең балам жұмысқа кетеді. Күйеуім вақтыда сол жылап, бір шайым іше алмаймын, осылай бір кесе құям, жылап ваннаға жүгіремін, бетін жуам, қайтып келем, сөйтіп жүргенде, осы сізге Мөлдір ханым мың рахмет. Осы неше түрлі подкаст жібердіңіз, соны тыңдадым, далаға шығыңыз деді. Мына осы сетиден қазір шыққанда көрерсіңіз, мына жерде парк бар. Тап үйдің қасы. Соған күнде таңертең 5-те 6-да шығып, сол парктың шетіне шейін айналып келем, упражнениялар жасаймын. Сол кезде өзім Алладан тілек тілеймін, кешірім сұрадым, дұға тіледім. Сол алғысымды айттым. Өзім Оренбургке барайын деп жатсам да сол Алламен тілдесіп, Аллам жол жүрейін деп жатырмын, жолдың амандығын берші. Екіншіден анализім дайын болады, жақсы шықсыншы, сізге саған тапсырам деп сөйтіп
бірінші Алла, екінші сендерге үлкен рахмет. Может, Беверли болмағанда мен бұл ауруды женем ба, женбеймін ба? Мен мына дер кезінде жұмыстан шығып, сол дер кезінде емделіп, осы күшті продукция кездесіп, өзіммен дым аяған жоқпын, себебі мен ана опытныйдағы балама барғанда, балам деген жәутеңдеп, бір 37-ге толады биыл. Сол балам жәутеңдеп, түрі жаман болып кеткен, қызым қайта кетіп қалады, қазір келем дейді. Ол да бүгін туған күні 39-ға толды. Сол қызда жылап келеді, маған көрсетпейді. Сол кезде мен өзім ойладым, өмірде қаншама бір адам үйіне барса, әйелі бар үйге барсан, балдары да жарқырап, үй да жарқырап, жып-жылы болып тұрады. Әйелі жоқ үйге барсан, балдары да жәутеңдеп, үй да мұздаяқ, ана үйден қайыр айтып, типтес шығып кеткім келеді. Сол кезде мен өз-өзіме айттым, Аллам, мені ала көрмеш. Менің әлі көп арманым орындалмаған екен. Көп өзіме уәде берген екен, ананы орындаймын, мынаны орындаймын. Балдарым әлі аяққа тұрған жоқ, үйленбеген балам бар. Балдарым жәутеңдетпеш, Аллам. Жоқ, мен жазылам, мен емделем. Мен осыдан жазылам деп өз-өзіме бір сөз бердім. Аллам, маған уақыт берші деп. Сол да маған мотивация болды. Сол себептен адам өзінен, сол кезде мен өзім құлшынып тұрдым. Жүрдім, бардым, бір заттан қалған жоқпын. Зато мен осындай неге жеттім. Бірінші Алла, екінші өзім. Беверлиге рахмет. Беверли болмағанда, сендер болмағанда, Мөлдір ханым, мен жеңе аламын ба, жеңе алмаймын ба? Шынымды айтсам. Сол өзіңіз де мықты адамсыз ғой. Мықты болған мен де, бірақ бәрін жеңдіңіз. Біріншісінде мен қорқып кеттім. Қандай мен мықты адаммын. Өмірде сондай любой жерге барғанда компания, душа компания. Бір жерге барсам да мен сөйлеймін, мен айтам, мен бүйтем, мен шешем. Мен онкологиямен ауырып қалдым дегенде. Мен өзімде бір преступление совершать еткенде не может быть деп өз-өзімді бір кем санап, бір жаман болдым өзім. Сон больницаға барсам да ана бір жүгіріп кірем да жүгіріп шығам. Ешкімді көріп қалмасам екен деп соны бір ұят санадым. Вообще ауруын жасырған адам өледі ғой. Ол Алланың бергені ғой. Ол неге мен сонша қорқып, менде бір паника болды. Адамдар біліп қала ма, адамдар көріп қала ма. Мен даже биылға шейін, даже мен өзім айтқанда жоқпын ғой. Февральда мен күшті бәрі нәтижем күшті шықты. Содан кейін мен апрельде ма уже мен соны айта бастадым. Соған дейін мен ешкімге айтқанда жоқпын. Бірақ жасырып атқан жоқпын. Қазір мен айтсам да мен оны реклама, мен мындан ақша табайын деп айтып атқан жоқпын. Мен өзім ауырдым. Менің ағам да инсульттен қайтты. 19 жыл, сонда осы өнім осы Ақтөбеде болған екен. Сол кезде мен ондайға сенбеймін, айтпай-ақ қойыңыз дегенде ол айтқан жоқ. Соны мен әлі ойлаймын, может, осы өнімді айтқысы келді ма екен. Мысалға, сіздің мамаңыз инсульттен тұрды. Серік мырзаның папасы инсульттен тұрды. Ковидтен менің апам Шалқарда тұрады, Монкебейде. 57-58-ге де толған жоқ. Августте қайтты. Октябрьде 58-ге толды. Ковидтен кезінде қайтты. Сонда ковидте мынау тұрғанмен кислород қой. Нанша кеткен ғой. Түн күн жұрт түртіп, осыны алып кетіп, аппаратта жатқан адамдар тұрған. Сонда мен қазір ойладым өзім. Мен мысалға сол кезде ағам мен доғдыр болғасын, ағама өзім жақын болғасын, ағам менен күтетін еді. Кетіп баратсам, сен маған тап, мені бір жерге қарат, деді. Мен сонда бір келгенде өзім жаман сезінетін едім, ұялатын едім. Ағама дым таба алмадым ау, доғдыр алмайды, жүрегі ауырады, бүйтеді деп. Дару алмайды. Сол кезде мен өзімді сондай бір не санадым, ағама бір көмек бере алмадым. Сол себептен де қазір мен осы халыққа себепші болғым келеді. Алла мені себепші қылып, енді мені осы аурудан бәрінен жазды ғой. Мен өзім себепші болғым келеді. Ем іздеп, шипа іздеп жүрген адамдарға сол жаңғыз алғысын алмаймын. Сол алғысын да алайын. Бір жағынан сол адамдар ем іздеп жүр ғой. Баяғы мен сияқты білмейді қаяққа баратын. Бәленбай қара ормандарын құртып Турцияға асып жатыр. 20 миллион Кореяға жіберіп жатыр, Индияға кетіп жатыр, жылу жинап жатыр, тек сбор. Сонда мына өнімнен, мысалға, тап сол аурумен мен де ауырдым ғой. Мен зато қандай результат көрдім. Сол адамдарға мен өзім себепші болғым келеді. Сол, рахмет көп сізге. Мөлдір ханым, сізге мен басымды иемін. Нағым апа, әлі де
күмәнданып сенбей бұл әсер ете ма әсер етпей ма деп жүрген адамдарға айтатыныңыз бар ма? Мен ойлаймын, неге күмәнданып, неге ойланатын бар, денсаулықпен сен сыналып жүрсен. Мен өзім баяғыда онкология больницаны білмеймін екен. Қазір барғанда толып жүр, орысында, қазағында. Бірінде қазақтар ауыратын еді, жаңағы қылтамақ болып. Үлкен әже аталар. Қазір больницаның бәрі полный. Жас барлығы. Ол потому что қазір біз не жеп жатқанымызды білмейміз, тамағымыз дұрыс емес, ауамыз дұрыс емес. Енді біздер доғдырдың дәрісін бәрі синтетика тұрған, олар протоколмен емдейді. Енді осындай жақсы өнім ішпегенде енді біз денсаулығымызды немен дұрыстаймыз енді. Сол мен өзім ойлаймын, онда ешқандай күмән жоқ. Мысалға, ол менің результатым, ол действительно результат, ол шындық. Мен бүкіл документім бар, бәрі де біледі, бүкіл тума-туыста. Көбісі маған антан қалды, мен сол за кратчайший срок осыда мен жазылдым. Бірінші Алла деймін, екінші осы өнім. Бұл деген кеше шыққан өнім бес. Я Қазақстанда, кейбір адам айтады, Қазақстанның өнімі деп, біздің Қазақстанда ешқандай бат өндіретін завод жоқ. Мынау үлкен алқапты завод, 100 жылдық тарихы бар. МРТ, УЗИ, КТ рентген шығаратын фармакологический завод Японияда. КТ рентген шығаратын завод. Ол өзінің имиджін, өзінің репутациясын еш уақытта бұзбайды. Оның, например, осы сол медицинский аппараттар бүкіл дамыған мемлекет біздің Астана қаласында да тұр ғой. Ол дәлел ғой, мысалға. Мысалға мен, например, доғдырдың өзі айтады, ол бат ішпе деп. Мен, например, іштім осыны. Қандай ударный дозымен іштім. Қазір результатым жақсы болғасын профилактикамен ішіп жатырмын. Но бірақ менде, мысалға, онкология одан сайын өшіп кетеді дейді. Сол өссе, менде өспей ма? Мысалға, мен, например, сол доғдырдың емін алдым, рахмет доғдырларға. Бүкіл емін протокол бойынша емдеді. Сонда менде анализдерім 0-ға түсті ғой. Лейкоциттерім 1,85-ке түсті. Сол кезде доғдырлар өздері айтты, а что вы хотели? Это химия, она полностью все органы будет сажать, все анализы у вас будет 0 деп. Сонда біз иммунитетімізді немен көтереміз? Немен көтереміз? Осымен мен көтердім. И мен смело айта аламын. Мен смело ұялмай да осыны айтамын, потому что осы өнім менің өмірім сақтады, денсаулығым, иммунитетім көтерді. Мен сол химия, луч, операцияның бәріне өтуге осы себепші болды. Мен иммунитетім күшті болғасын, мен сол бәрін жақсы аяқта жүріп алдым. Жатқан жоқ. Қосымша мына өнімдерді де іштіңіз ғой да сонда? Мен қосымша осылардың барлығын іштім. Мен мынаны, осы өнімді мен 6 айға жетсе 1 айда бітірдім. Мына өнімдер тағы да супер омега, топ форс деген бар. Форбет, соның барлығын мен іштім. Бұл 5 айға жетеді, мен 1 айда бітірдім осылардың барлығын. Қазір мен осылардың барлығын ішіп жатқан жоқпын. Тек мына осы рутлайып ішем, потому что бұда 75 микро-макро элементі бар тоже. Сосын зомби клеткалерді шығарады. Сол үшін де мен мына бүкіл анализдерім өте таза, жақсы. Күшті, керемет. Сізге рахмет. Жаңа бізді қарсы аламын деп аяқ астынан келіп қалып жатырмыз. Сол аяқ астынан келгеннің өзінде де жаңа өзіңізді жинақтап, әдемілеп айтып, жаңағыдай халыққа бір себебі тиісін, себепші болайын деп сөйтіп айтып жатырсыз. Оның өзі ерлік. Кейбір адамдар бұл өнімді ішіп отыр, бірақ ішіп отырса да айтқысы келмейді. Ал сіз жаңағы батырлық танытып, мырзалық танытып, өзіңіз айтып жатырсыз, мен жаңағы қағаздарымды да тауып қоям, мен жаңағы көрсетем халыққа, анализдерімді көрсетем деп сөйтіп айтып жатырсыз, оның өзі мықты ерлік. Рахмет сізге, Нағым апа. Жазылып кетіңіз, жақсы болып кетіңіз, ешқандай да ауырмаңыз, бала шағаңыздың алдында жарқырап, жаңағы шетелге барғыңыз келе ма, путевкаге барғыңыз келе ма, әдемі киімді кигіңіз келе ма, сол нәрселердің барлығы, не арманыңыз бар, не мақсатты қойдыңыз, соның бәріне аман есен жете беріңіз. Достар, енді көріп отырғандарыңыздай, Нағым апа өзінің результатын айтты. Бұл жерде енді біздің ниетіміз, бұл кісінің де ниеті халыққа себепші болу, жаңағы адамдар ауырмасын, ауырған кезде де жаңағы витаминдерге де сенсін, қосымша әрекеттерді де жасасын деген ниетпен айтып отырмыз. Сондықтан да барлығыңыздың да денсаулықтарыңыз жақсы болсын. Жақсы күндерде кездескенше сау болыңыздар. Бір сөз айтып жіберейін.
мысалға химия алғанда менде шашым түсті. Сол кезде қандай состояниеда болдым. Бір жерлерге шақырады. Садақаға спокойно барам, орамал тартып. Көп той топырға мен өзім вообще өмірде өтірік айтқанды сондай жаратпайтын едім. Бірақ кейде өтірікті айтқан күнім болды. Ой, бара алмаймын, басқа жер шақырып қойды, қалада емеспін деген күнім болды. Себебі бәрі сұрақ қояды. Намазға жығылдың ба, неге орамал тартып жүрсің? Сосын ана орамалдар жараспайды екен сол кезде. Ой, жыным келеді, шашымнан лақтып сап, міншеге жатып қалып, жылап жатып қалам. Одан өз-өзім жинаймын, қой. Тұр, бала шағам бар ғой деп өз-өзім тұрдым. Бір жағынан енді бірінші Беверлиге рахмет, доғдырларға да үлкен рахмет айтқым келеді. Себебі дер кезінде табылды ғой осы ауру. Скрининг, мысалы біз қазақтар, қазақ емес, бәріміз жаппай скринингтен қашамыз. Ой, осылар ергіп отыр, осылар тек шақырады тастады дейміз. Сол скрининг болмағанда мен осы ауруды білмеймін. Себебі менде ешқандай симптом болған жоқ, ешқандай не болған жоқ. Мен білмей жүре берер едім. Сол ана жұмысымда жұрттың мақсатын орындап, жұрттың арманын орындап, жұртты байытып, жаңа 4-ші степеньге апаратын едім ғой. Сонда мен дер кезінде мына доғдырларға үлкен рахмет. Мына онкология больницасына үлкен рахмет. Ана Елдос Ершатович, главврач, қазір ауысып кетті. Бірақ солында аман жүрсін. Хирургым менің Аслан Амангосович, операция «Золотые руки» действительно күшті жасап, ана хирургияда, химияда алдым соғыздарды, әйтеуір химиотерапевттерім бар, лучевой алдым соғыздардың бәріне де, реабилитацияда жаттым. Солардың барлығында да үлкен рахмет айтқым келеді. Сол Беверлиге мен енді мың алғыс. Оренбургтың больницасына да үлкен рахмет. Оренбург болмағанда мен 8 химия алам. Сондай 8 химияда не қалады? 4 химияның өзінде мен анализдерім түсті. Неше түрліден өттім мен, өтірік айтпайын. Сонда бірақ шашыңыз сол не? Шашым енді мен өзім бала кезімде армандап едім. Баяғыда біз 4 оққанда Тугузова Зоя деген қыз шашы ұзын екен. Бира болған жоқ, қиып совет. Шашын бәрі бираланып, ана қызға мықты қызығып, сол кезде бір армандап едім, күлкім келеді қазір. Орындалып тұр дейсің. Сол арманым менің. Неше жылдан кейін, например, бір 50 жылдан кейін, мен осы ноябрьде 60-қа толам, 60-қа толам, 5 ноябрь. Ертең біздің күйеуіміз екеуміздің үйленгенімізге 40 жыл. 40 жыл. Сонда арманым менің неше жылдан кейін орындалып тұр. Шашымда. Бірақ Аллам ондай арман орындалмай қойсын. Алла тағала шашын түзей болса да денсаулығын дұрыс болсын. Иә, дұрыс. Тек аманшылықта болайық.